Атырау облысында балабақша тапшылығы күрт артты. Ресми дерек бойынша қазір облыста 20 мыңға жуық бүлдіршін балабақша кезегін күтіп жүр. Ал оның 17 мыңы орталық Атырау қаласында. Қазіргі таңда облыстағы 136 мемлекеттік балабақша 23 мың баланы қамтып отыр. Ал жекеменшік салаға қарасты 27 мектепке дейінгі мекемеде 1370 бүлдіршін тәлім алуда. Биыл мемлекет қаржысына 2340 орындық 11 балабақшаның құрылысы жүргізілмек. Дегенмен аймақтағы қаржыста өсіп келе жатқан демографиялық ахуал тапшылықты одан ары күшейте түспесе кеміте алмай отыр. Сондықтан атқарушы билік өкілдері мемлекеттік тапсырыс арқылы жұмыс істейтін жекеменшік балабақшалардың санын арттыруға күш салуда. Қазіргі таңда аймақтағы жекеменшік балабақшалардың ақысы көрсететін қызмет деңгейіне қарай 30-дан 80 мың теңге аралығында. Олардың бір қатары мемлекеттік тапсырыс алып, ата-аналар үшін қаржының бір бөлігін мемлекет төлеп отыр. Бүкіл проблемаларын шешудің шараларын алып отыратын боламыз. Сондай-ақ көптеген жекеменшік балабақшалардың құрылтайшылары, жекеменшік балабақша ашам деп ниеттеніп жүрген кәсіпкерлер жалпы жекеменшік балабақшаларды мемлекеттің қалай қолдайтын көбінесе біле бермейді. Сондықтан біз оларға мемлекет тарапынан балабақшаларға қандай қолдау жасап отырған ақпаратты молырақ беруге тұрсамыз.